Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы әйгілі күйші 19 ғасырда өмір сүрген Ықылас Дүкенұлының Қамбар батыр күйі. Қамбар батырдың өзінің тарихы бар. Әр күйдің өзінің тарихы болады, шығу тарихы. Ықылас атамыз 19 ғасырда мынау қобыз аспабын бір өзгеше түрге, өзгеше бір күйлерді дамыту жолында үлкен еңбек сіңірген ұлы ұстаз бізге. Ықылас атамыздың 1843 жылы дүниеге келіп, 1916 жылы өмірден өтті. Туған жері қазіргі Қарағанды облысы Жаңаарқа ауданы. Сол атамыздың туған жеріне арнап, сол ауылдың атын Ықылас деп берді қазіргі уақытта. Қайтқан жері Жамбыл облысының Сарысу ауданы, Жайлаукөл ауылында жатыр. Қуарал деген жерінде. Ықылас атамыз сонау Қорқыт бабамыздан кейін қанша жыл мынау қазақ даласында бақсылар өмір сүрді ғой. Сол бақсылардан сол Қорқыт сарындарын естіп, бабамыз сол күйлерді қолымызға тартып, кейін өз жанынан көптеген күйлер шығарған. Он бұрауда шығарған күйлері, сол бұрауда шығарған күйлері бар. Өзі 7 атасынан қобыз дарыған, қобыз қонған үлкен киелі әулет. Сондықтан Ықылас атамыздың он бұрауда күйлерін атап айтатын болса, ерде, мысалға, қоңыр, айрауықтың ащы күйі, шыңырау. Бұл әр қайсысы жеке-жеке, кесек-кесек кәдімгі үлкен туындылар. Бұлар қазір Құдайға шүкір сахнада тартылып жүр. Қандай да бір телевизиялық жобаларда осы Ықылас атамыздың күйлері тартылып жүр. Ықылас атамыздың шәкірттері, күйлерін жеткізуші Жаппас Қаламбаев атамды білесің ғой, е? Дәулет Мықтыбай. Мысалы, бүгінгі Қамбар батыр күйін тартып жеткізген кім? Дәулет Мықтыбай. Ол кісілер 1934 жылғы бүкілодақтық слетқа келіп, сонымен Құрманғазы оркестрында қазақ концертте солист болып қызмет атқарды. Сол Ықылас атамыздың бүгінгі сол сабағымыздың тақырыбына арқау болып отырған Қамбар батыр күйі. Бұл теріс бұрауда тартылады, квинтада, түсіндің бе? Сондықтан кішкене күйді тартқан кезде дыбыс тазалығын кішкене ескеру керек, саусақтарды әдемілеп қою керек. Содан кейін мына ысқыш жүргізген кезде қалай болса солай емес, мына екі ортада мына сызыққа дейінгі аралықта ғана көрінді, тиек екеуін. Дыбыстарының бәрін таза, кішкене еркін, қозғалып, түсіндің бе? 3 саусақтан бастаймыз, әрине.
Endi to'xtaymiz. Mына жерде birinchi algan кезде sen qara. Mine. Ko'rdingmi dыбыстарны? Mayda vibratsiya жүрөт мына жерде. Түсүндүңбү? Емес qara. Түсүндүңбү міне? Мына жерде де майда вибрация жүрөт qara. Сосын мына ысқышты кішкене еркінірек жүргіз. Кішкене өзіңмен, кәне? Майда вибрация. Biraz dövsün шығарын қара кішкене. Дұрыс. Өте жақсы. Вибрацияны одан да кішкене майдан қылды. Мына жерде асықпа қара. Та-та-та-та-та-та-та-та емес. Та-ра-ра-ра-ра-ра-ра үш жүргізесің. Түсіндің бе? Кәне? Қатты түспе. Кәне дыбысын анықта. Болды. Бер майда вибрация бер. Дұрыс. Кішкене тереңірек тар. Өте шапшаң. Бұл жер. Түсіндің бе? Міне қара. Түсіндің бе? Сосын дыбыстарын тазалап ал кішкене. Асықпа. Кәне? Жоқ. Алдынан тарту. Та-та-та-та-та-та-та-ра-ра-ра. Кеттік. Майда вибрацияңды беріп отыр. Асықпа. Дұрыс тазалығыңды. Жоқ, оны жабып неге алып отырсың? Міне, мынаны үстімен аласың. Сен неге мына басышы? Әрине содан кейін саусақтарын шатасатын болады мына жерде. Мына екінші шекті кішкене арасына қосып отыру керек. Содан кейін акцент жасап отыру керек кішкене. Сәл ғана, түсіндің бе? Осы жерден бастаймыз. Жоқ. Сенікі жалаң дыбыс қана шығып жатыр. Бұл жерде вибрация, майда вибрацияларды қосу керек іске. Түсіндің бе қолды? Әрине. Сонда ғана дыбыс әдемі өзінің қалпында шығады. Кәне?
Жоқ. Бер, мынаны бер, вибрацияңды, майна вибрация, кәне? Мен сені соны сұрап отырмын, кәне? Қос. Дұрыс. Вибрация шығару деген қобызды жұлқылау емес, дыбысты жұлқылау. Ол деген жат нәрсе, музыкаға жат. Жұлқып тарту деген бар ғой. Бүкіл әдеміліктен айырады. Бұны вибрация деген. Міне көрдің бе, майда вибрация деген. Сен мынаны да, мына жақты да жұлқып отырсың. Сен Дәулет атаңның орындауындағы үнтаспаны шығардың ғой, тыңдадың ғой, е? Дыбыстары қандай қойып әдемі. Көрдің бе? 1964 жылы жазылған таспа. Ол таспада қарасаң, мынау ысқыштардың бөлініп жатқаны білінбейді. Жұлқымақты көлі. Қандай әдемі жүргізеді ысқышты. Содан кейін дыбыс тазалығы қалай, сол қолдың дыбыс тазалықтары қандай әдемі. Түсіндің бе? Кәне, жаңағы жерден бастаймыз. Жаңағы жерден. Тазалықтар. Майда вибрация деген. Жоқ, сен жалғыз бір ғана шекті тартпайды. Кәне, кішкене қосамыз. Қос, екінші шек қоссаңшы. Қоссаңшы екінші шекті, кішкене арасында бар ғой. Әрине. Майда вибрация деген. Дұрыс, өте жақсы. Жоқ, мына жердегі текстің дұрыс емес. Деген болып жоқ бұл жерде. Қара. Деп қана кетеді әшейін. Сен деп екі рет тартып кеткен. Түсіндің бе? Таспаны көбірек есту керек. Ана күй, Абай атамыз айтады. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй. Ол тегін айтылмаған сөз. Сондықтан анау сен таспаны еститін болсаң, бүкіл күйдің табиғатын сен өзіңе қабылдап аласың. Түсіндің бе? Ол кісінің мына әрбір бөліп отырған ысқышын аласың. Штрих қой. Штрихтардың бәрін тыңдайсың ол жерден. Бірақ ол жерде ешқандай бейне жоқ. Тек мына құлақпен алып үйрену керек. Нотаны қойып қоясың. Нота тұр. Ана таспаны қойып қоясың. Сонда сен бүкіл ана күйдің нәрінің бәрі сол Дәулет Мақпаевтың тартысында естіліп тұрады. Түсіндің ғой, е? Кәне жаңағы жерден көреміз. Құлағын. Жүргіз. Мынаны кішкене бар ғой. Батыру керек саған мынаны. Ана қолды да вибрацияны беріп, батырып тарту керек кішкене. Кәне, еркін отыр. Енді қара. Сенің қателігің мына жерде.
мына мына жерге акцент беруге болмайды. Жай ғана. Түсіндің ба? Ұқтың ба сен мені? Бүйттің ба? Дедім көрме? Емес қана. Ұқтың ғой, ә? Міне, сосын екі шекті қос дегенге дарылдатып, шекті өйткені қоса беруге болмайды. Мына шектегі дыбыс негізгі сен алып отырған нотаң. Мынаны сен қатты қосып жүрдің. Арасындағыны қосу. Міне, қара. Білдіртпей қосу керек. Түсіндің ба? Оның да қосудың да өз мәдениеті бар. Көреміз, жарай ма? Ал, осы жерді бір көріп жібердік тағы да. Қатты түсіп кетесің, нотадан ауытқып кетіп жатсың сен, көрдің ба? Осы жерді. Кішкене тазалап. Қайдан та екен. Шапшаң тартпа, кәдімгідей бір қалыпты. Жоқ, түсіндің ба кетті? Жоқ, кәдімгі ары қарай тарт. Міне. Деп жылдам детіп қоясың. Міне. Түсіндің ба? Мә. Осы жердің бас дыбысыңды шығар кішкене. Порт еткен. Жоқ. Бірден енді. Жоқ. Çalışsın şimdi. Çalışsın şimdi. Yok. Еще раз. Son farslaqtың керегі жоқ бұл жерде. Жоқ, та емес. Та-ра-ра-ра-рай, рай, тай-да-дай, тай. Бер, farslaq. Енді ары қарай кеттік. Жоқ, үшпен емес, төртпен жабы қаласың. Кәм. Жоқ, ноталарын таза емес. Кәм, жоқ. Шапшаң ал, шапшаң. Жоқ, мұна екен саусақтағы дыбыс төмен, мұна жердегі нота. Кәм. Жылдан. Күй тарту оңай емес. Сондықтан да дыбыстардағы мынау саусақ мәселесін орнына қойып алу керек алдымен. Түсіндің ғой, міне қара.
sal tömen basasың. Түсіндің ғой? Үшінші саусақпен ляны басушы болма. Мынау жабық кетеді мынау. Содан кейін мына жерде емес, бел ортасында емес, мына саусақтың мына кішкене үш жақ көпшігімен басылады. Түсіндің ба? Ұқтың ғой? Басып үйрен. Жаңа жерден бастаймыз. Олай емес. Та-та-тай-тай. Өте шапшаң. Біз айттым ғой, мына екінші саусақты төмен алып, кішкене. Жоқ, бәрі бір сымшаққа кетеді. Көрсеткенде, бір көрсеткенде қағып алу керек. Түсіндің бе? Міне. Міне, көрдің бе? Жоқ, бөлме. Неге асығасың сен? Асықпасаңшы міне. Та-та-та-та-та-та-тай-тай. Асықпа деймін саған. Жоқ, дұрыс емес. Мынау екені төмен аласың, екінші саусақ. Жоқ. Мына екеуі шапшаң болды. Міне. Көрме? Түсіндің бе? Міне. Енді осыны анықтап шығар. Дұрыс. Осы туран осыны енді күйдің барлығында осы қайталанып келе береді. Түсіндің бе? Осы дұрыс. Кәне? Жоқ. Жаңа бірінші шапшаң. Тағы қайтала. Жоқ, бұл жолы сен мүлдем жай болып кетті. Жоқ, сен мына бірінші, екінші саусақтан орталарда асықпай ал. Кәне? Міне, өте дұрыс болды, кәне? Жоқ, тазалап тап, интонация, кәне? Асықпа бірінші, екінші саусақта. Мына ең соңғы екі нотаны ғана шапшаң тартасың, түсіндің бе? Жоқ, түсін, жаңағыдан ауытқып кеттің. Жоқ. Неге сен бір көрсеткен кезде қара, саусақ мәселесін қағып алу керек. Көрме мені? Мынаны неге асығасың қара? Ашасың, жабасың, мына екеуін сәл жайрақтатасың, мына ең соңғы екі нота. Көрдің бе? Оны атып болып кетеді. Міне қара. Ең соңғы та-та-та емес та-та-та. Неге асығасың? Е. Так, ары қарай тап. Дұрыс. Ары қарай. Жоқ, бұл жерде қайтадан төртінші саусақ жабық аласың, көрме? Содан кейін барып үшінші саусақ арқылы төртінші саусаққа кетеміз.
фашылактары бар қасында. Түсіндің ғой, иә? Міне. Ля, ми, көрме? Енді үшінші саусақты қоямыз мына жерге. Ең соңғы екі нотаға фа, миға фашылак соғамыз. Түсіндің ғой? Төртінші саусақ әрине кеттік. Қатты созба қолыңды. Ең соңғы нотаға ғана, миға ғана фашылак бердің сен. Фаға да соғуың керек. Содан кейін дыбысың таза емес. Түсіндің бе? Миді кішкене көтеріңкіре жоғары. Си асып кетті. Ең соңғы бірақ нотаға фашылак беріп отырсың. Ал жазылғанда мына жақта екі фашылак бар. Түсіндің бе? Содан кейін мына шекті қос сен арасында. Ашық шек бар ғой, рейні. Содан кейін мына сидан аспау керек. Түсіндің ба ме? Міндетті түрде бұл жерде фашылакты алып отыруың керек. Жоқ, тазалап ал. Екі шекті қос. Жоқ, ляға. Ер вибрация. Дыбыстардың ешқайсы таза емес. Ля, си, ля, соль, фа, ми. Тартшы. Ляны басқан кезде ірі шегін қатар тартып отыр. Түсіндің бе? Жүргіз. Жоқ, олай акцент жасауға болмайды. Содан кейін фашылактарды мүлдем алып өткен жоқсың. Фашылактар толып тұр мына жақта. Түсіндің бе? Ал сен бір-ақ нотаға ғана, соңғы бір нотаға ғана алып өтсің. Мана қара, осы жерде фашылактар. Бұны? Міне, тоқтағаны ғана. Түсіндің бе? Жаңағы деп тоқтауға болмайды. Түсіндің бе? Ол күйге бірденен қандай музыка болса да ол жат нәрсе. Тура күйдің шығарманың ортасына келіп бөліп тастауға болмайды. Яғни кішкене жиналамыз, осы жерді бір тазалап алайық. Жоқ, содан кейін дыбысыңды ля таза ұста. Түсіндің бе? Дыбысыңды таза ұста. Содан кейін бар, мұна ляның бәріне ашық шек қосып отыр. Кәне? Мысалы, не ескерттім? Бағанан тағы да ұмытып кеттім. Мына жермен бастаймын саған. Кішкене жатқызып бас. Көрдің ба? Жатқызып. Міне, қарашы. Мына жерде, міне. Міне, көрдің ба? Мынаны басқан кезде ляға. Мына үстінде тұрады кішкене. Түсіндің бе? Вибрация бергенге жақсы. Түсіндің бе? Түсіндің бе?
таза келсе, содан кейін кішкене. Кішкене жұмсақ тоқта. Жаңағы жерге кеттік. Мынаның үстіне қойып алып кеттік. Баспа қатты, бас дегенге кеттік. Ол вибрация бер. Мына жақта ми. Көрдің бе? Екі ортада сен. Жоқ, сенікі әшейін болып тұр. Шығарса, таза шығар, ләң тап кәді. Майда вибрация бер. Ол, жоқ, елме саған акцент бер деп отырған жоқпын бұл жерде. Жоқ, тоқтама. Жоқ, олай жылқыма. Фа, ми, ре, кән. Жоқ, олай тоқтама. Фа, ми, ре. Жоқ. Қайда вибрация? Тек қана жалаң ноталар ғана тартып отырсын. Түсіндің ба? Міне. Астында ғана сәл нәзіктеу тоқтайсың, болды ары қарай. Жоқ, тақ, кәдімгідей вибрация беріп тұр. Мына вибрацияны, бірінші саусақтағы вибрация құра шейін жүріп жатыр сенде. Міне, түсінің ба, батырсың мынаны. Бірінші саусақтағы нотаны батырып тарту керек. Сонда қара. Мынау түгел мына ысқышты басынан аяғына дейін жүргізесің осы 4-5 нотада. Түсіндің бе? Түсіндің бе? Дыбысың да анық шығар, өте әлсіз шығып жатыр дыбыстары. Жүргіз. Жоқ, бұл жерде бөлім. Түсінің бе? Екінші фа, ми, кеттік. Фа, ми. Сен тазалап тар, фа. Вибрация ал. Жоқ, олай емес. Неге жұлқисың? Фа, ми, тоқтай. Жоқ, олай қарай. Сықш. Жоқ, фа, ми емес. Фа, ми, тоқтайсың. Жоқ, мына жерде басылақтар өте жылдам жүреді. Қара. Міне, шапшаң осылай. Көрдің бе қарсылай? Түсіндің бе? Фа, ми, ре, кеттік. Жоқ, фа, ол сен жартылық нота тартта бұл жерде.
Fa, mi, dörtlük ettik. Jokuma. Fa, mi. Текст дұрыс, бірақ мынау ішіндегі арасында кішкене акценттер бар. Бірен саран. Түсіндің бе? Соларды беру керек қара. Бұл шығарма аяқталып келе жатқанда мына ең соңындағы жаңа көрсеткен жерлері бар ғой, шапшаң. Ең соңғы шапшаң 2-16 нота бар ғой. Соны сен бастан аяқ, күйден бастан аяқ соны жақсылап алып алу керек. Бұл күйдің бас буынында да, орта буынында да міне соңы бітіп жатыр ғой. Бәрінде осы қара. Жаңа үйреткен жері бар ғой. Осы жер ең қиын жері күйдің, негізгі. Өйткені саусақты ауыстырып алдың ба, ол жер шықпай қалады. Түсіндің ба? Тұрма ма? Түсін ба? Міне қара. Мынау ашы қара. Көрдің ба? Бұлар асықпай қара. Түсін ба? Содан кейін сенде саусақтарыңды қойып болғаннан кейін ноталарыңды тазалап, әр дыбысты анық басып шығарып, соның нәтижесінде мынау дыбыстарыңды, мына ысқышты басып үйрену керек. Дыбысың әлсіз. Келесі сабақта келгенде сол дыбыстарыңның бәрі анық, содан кейін жақсы шығып тұру керек. Бұл Қамбар батыр күйі, Қамбар батыр деген бұл күйдің тарихы, бұл үлкен жыр. Жыр. Қамбар батырдың, Қамбар мен Назымның жаңағы екеуінің ортасындағы махаббат, Қамбардың ел қорғауы, жер қорғауы сол төңіректе. Бұның Қамбар батырдың бізде үлкен жырлары, қиссалары айтылады. Сондықтан онымен де танысу керек сабақ барысында. Түсіндің ба? Бұл Қамбар батыр дегенде келесі сабақта мына Қамбар батырды түгел аяғына дейін сен дыбыс тазалығының бәрін жақсылап интонацияға отырып, жаңағы әлсіз дыбыстарыңды күшейтіп, маған әкеп тапсыратын болу.
Бүгүнкү сабагыбыз осу менен аякталды.